Мен Машықкер Тлеспаева Мадина Айдарқызы, Ыбырай Алтынсарин атындағы Рудный әлеуметтік-гуманитарлық колледжінің бастауыш білім беру мамандығының 4-ші курс студенті. 3-ші сыныпқа арналған көркем еңбек сабағынан сызықтық перспективалы сурет салып үйренеміз тақырыбына видео сабақ жүргізетін боламын. Оқу мақсаты. Сабақ мақсаты. Сәлеметсіңдер ме балалар? Қазір бізде көркем еңбек сабағы. Сабағымызды бастамас бұрын менің артымнан мына өлең жұмақтарын қайталаймыз. Балалар, біз кімбіз? Жарқын болса күніміз, жарқын шығар үніміз. Елін сүйер, ер жетер, біз болашақ гүліміз. Жарайсыңдар балалар, дәл осындай керемет көңіл күймен орнымызға отырамыз. Сабағымызды жалғастырайық, ол үшін қауіпсіздік ережесін есімізге түсірейік. Барлығымыз тақтаға назар аударамыз. Балалар, өткен сабақта біз қандай тақырыппен таныстық? Уақытты қалай анықтаймыз тақырыбын өткен болатынбыз. Сендерге үй тапсырмасына осы тақырыпты оқып келуге және кез келген өзіне ұнайтын жыл мезгілінің суретін салып келуге берілген еді. Үй тапсырмасына барлығымыз жақсы дайындалып келдік деген сенімдемін. Оны тексеру үшін ақсүйек әдісін қолданайық. Ол үшін қазір сендер өздеріңнің маңайларыңнан сүйектің суретін іздеп табу керексіңдер. Сүйектің суретін кім тапты? Демек, суретті тапқан оқушылар үй жұмысын айтады. Қане бастаймыз. Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Енді барлығымыз тақтаға назар аударамыз. Бұл жерде бізге бағалау критериялары берілген. Әрқайсымыз өз-өзімізді бағалап жазып отырамыз. Оқушылар, енді барлығымыз тақтаға назар аударамыз. Бұл жерде қандай сурет берілген? Берілген суретте алыстағы заттар кішірейіп, ал жақындағылары үлкен болып көрінетіндей бейнеленіп тұр. Мұндай суреттерді салу үшін суретші сызықтық перспективаны қолданады. Бүгінгі біздің жаңа тақырып сызықтық перспективалы сурет салып үйренеміз. Бұл сабақта сендер сызықтық перспектива деп аталатын құпияны білетін боласыңдар. Енді жеке жұмыс орындайық. Алдымен нидерландық суретші Питер Брейкельдің қар үстіндегі аңшылар картинасына назар аударайық. Қалай ойлайсыңдар, бұл суретте көрерменге не жақын орналасқан? Ал не алысырақ орналасқан? Оны қайдан білдіңдер? Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Ендеше ойлаңдаршы, суретші неліктен алдыңғы жақтағы ағаштарды артқы жақтағы ағаштарға қарағанда үлкенірек етіп салынған? Қанекей бәріміз мұқият ойланамыз. Бұл пейзажда қандай перспектива бар? Барлығымыз суретке мұқият қарадық. Ендеше осы сұрақтардың жауабын дәптерімізге жазамыз. Әрқайсымыз бұны жеке-жеке орындаймыз. Жарайсыңдар балалар, барлығымыз сұрақтарға жауап бердік. Ендеше тақтадағы бағалау критерияларына назар аударамыз. Әдеттегідей әрқайсымыз өзімізді жеке-жеке бағалаймыз. Балалар, білесіңдер ме? Перспективалық бейнелердің өз ережелері бар. Олармен танысу үшін тәжірибе жүргізіп көрейік. Бірінші тәжірибе. Үлкендігі 1:2 алма ал. Оларды өзіңнен алысырақ қой. Олардың көлемін салыстыр. Балалар, егерде алма болмаса, кез келген 1:2 зат алуға болады. Екеуінің көлемін салыстырамыз. Бұл жерде не байқадыңдар? Олардың көлемдері қандай екен? Ал енді алған 2 алманың біреуін үстелдің шетіне қарай ысырып қой. Енді ол екеуін салыстыр. Қайсысы кішірек көрінеді? Қанекей барлығымыз мұқият ойланамыз және қорытынды жасаймыз. Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Енді барлығымыз тақтаға назар аударамыз, әрқайсымыз өз-өзімізді жеке бағалаймыз.
оны жазып аламыз. Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Ендеше екінші тәжірибеге көз салайық. Үйдің бөлмесінің түпкі қабырғасына сүйеніп тұрып, еден мен жоғарыға қара. Жиек сызықтары қалай өзгерді? Қанеки барлығымыз мұқият ойланамыз, дұрыстап қараймыз. Сұраққа жауап беріп, қорытынды жасаймыз. Бұндай өзгерістерді біз теміржол рельстерінде, тас жол немесе телеграф желісіндегі сымдарға қарап та осыны байқай аламыз. Тапсырманы орындап болсақ, барлығымыз бағалау критерияларына назар аударамыз. Әрқайсымыз өзімізді бағалап жазып аламыз. Барлығымыз тәжірибені орындадық. Енді осы екі тәжірибеден ереже шығарайық. Егер көлемі бірдей заттар әртүрлі қашықтықта орналасса, онда алыста орналасқан затқа қарағанда жақындағы зат үлкен болып көрінеді. Бұл ереже қандай тәжірибеге сай келеді? Жарайсыңдар балалар, өте керемет. Келесі, сызықтар алыстаған сайын тарылып, көкжиекте бір нүктеде түйіседі. Ал бұл ереже екінші тәжірибеге сай болып келеді. Балалар, барлығымызға түсінікті деген сенімдемін. Енді перспектива ережелерін меңгергенімізді сурет салу арқылы тексерейік. Алдымен мысалға назар аударайық. Оқушы алмұрттың екі жартысын бір-бірінен әртүрлі қашықтықта перспектива ережелерін ескере отырып бейнелеуді ұйғарады. Ол перспективалы суретті алғаш рет салып тұрғандықтан бірнеше нұсқасын жасады. Мына суреттерге зер сала қара. Суретші қандай қателіктер жіберді? Балалар, барлығымыз ойланайық. Мына үш суретке назар аударамыз. Суретшінің қателігін кім айта алады екен? Ережелерді есімізге түсіреміз. Жарайсыңдар балалар. Алмұрттың екі жартысы бір-бірінен және көрерменнен әртүрлі қашықтықта жатқанын сезу үшін перспективаның бірінші ережесін қолданамыз. Егер көлемі бірдей заттар әртүрлі қашықтықта орналасса, онда алыста орналасқан затқа қарағанда жақындағы зат үлкен болып көрінеді. Екінші ережені қолдана отырып, суретімізді одан да әсерлі ете аламыз. Екі параллель сызық алыстаған сайын тарылып, көкжиекте бір нүктеде түйіседі. Барлығымыз енді мына суретке назар аударамыз. Бұл жерде екі ережеге де сай сурет салынған. Ендеше ережелерге сай суретті өзіміз салып көрейік. Алдымен үстелдің суретін саламыз. Оның өзімізге жақын жағын ендірек, ал алысырағын енсіздеу етіп көрсетеміз. Үстелдің үстіне алмұрттың екі жартысын бейнелейміз. Олардың бірін үстелдің жиегіне жақындатып, екіншісін алысырақ саламыз. Енді суреттерді салыстырып, олардың қайсысында кеңістік байқалатынын анықтайық. Өзіміздің салған суретімізде ме? Әлде мысалда берілген оқушының суретінде ме? Қанеки барлығымыз ойланамыз. Суреттерді салыстырып, олардың қайсысында кеңістік байқалатынын анықтадық. Соңғысында кеңістік байқалатынына көзін жеткен болар. Сондай-ақ ережеге сүйеніп, қызықты әрі әсерлі сурет салуға болатынын білдіңдер. Және де балалар, енді сабағымызды қорытындылау үшін барлығымыз мені мұқият тыңдаймыз. Бүгінгі сабақта кім не түсінді? Өз ойымен кім бөліскісі келеді? Қай жері түсініксіз болды? Кім осы сұрақтарға жауап бергісі келеді? Қолымызды көтереміз. Мен сендерге микрофонды жақындатамын. Жақсы балалар, өте керемет. Сабақтың басынан бастап біз көптеген қызықты тапсырмалар орындадық. Және де әрқайсымыз өз-өзімізді осы тапсырмаларға байланысты бағаладық. Барлығымыз жоғары балл алдық деген сенімдемін. Ендеше тексеріп көрейік.
Қане, кім неше бал алды? Жарайсыңдар балалар. Кім жоғары бал алды? Өте керемет. Ал кім төмен бал алды? Балалар, келесіде тағы да одан да жақсы тырысамыз. Келесі сабақта барлығымыз жоғары бал алуға тырысайық. Ендеше балалар, барлығымыз үй тапсырмасын жазып аламыз. Сендерге үй тапсырмасына осы тақырыптағы ережелерді жаттау және де ережеге сүйеніп қызықты әрі әсерлі сурет салу. Сабағымызды аяқтау үшін жасыл және сары жапырақтарды қолданамыз. Егер де сабақты түсінбесеңдер сары жапырақты, ал егер де жақсы түсініп алсаңдар, жасыл жапырақты аламыз. Жапырақтың артына есімдерімізді жазып, тақтадағы ағаш суретіне жабыстырып қоямыз. Жарайсыңдар. Бүгінгі сабақ мен үшін өте көңілді және де қызықты болды. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.